Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бүгін біз келесі практикалық сабағымызды өтеміз. Бүгінгі практикалық сабағының тақырыбы массивтер. Массивтер, коллекциялар, тізімдер, кортеж және флоу циклін өтетін боламыз. Бұған дейін біз айнымалылар және осы айнымалылардың мәліметтер типі туралы айтқан болатынбыз. Int, float, bool секілді типтермен таныстық. Бұларды жалпы қарапайым типті айнымалылар деп атайды. Немесе примитивті мәліметтер типіне жатқызамыз. Неге? Себебі бұл айнымалылар тек бір мәнді ғана сақтай алады. Бірақ көп жағдайда біздер программистер бір ғана мән емес, мәндердің жинағымен жұмыс жасауға тура келеді. Мысалы, кестемен жұмыс жасауға тура келеді. Яғни бір-бірімен байланысқан деректердің жинағымен, деректердің массивімен жұмыс жасауға тура келіп жатады. Бұндай жағдайда біз қарапайым примитивті айнымалыларды пайдалана алмаймыз. Бірақ осы деректердің жинағын бір айнымалымен басқару өте тиімді. Міне осындай жағдайда бізде массив өте пайдалы болады. Жалпы массив Python тілінде ерекше жүзеге асырылған. Мысалы, C, C++, Java тіліндегі массивті мен классикалық массив деп атаймын. Яғни ол шартты термин. Ал Python тілінде бұл классикалық массивтен өзгеше. Яғни сол классикалық массивтің үстінен құрылған коллекция, деректер құрылымы деп айтуға болады. Сондықтан Python тілінде көп жағдайда массив деп атпайды, оны коллекциялар деп атайды. Бұл коллекциялар үлкен үш топқа бөлінген. Sequences, яғни тізбектелген элементтер, жиындар, sets және кескіндер, mappings. Python тілінде ол сөздік түрінде беріледі. Енді бүгінгі біздің тақырыбымыз sequences, яғни тізбектелген элементтер туралы болады. Себебі бұл элементтер мәліметтер бірінен соң бірі белгілі бір тізіммен, белгілі бір тізбекпен орналасқан. Яғни әрбір элементтің өзінің орны бар. Мен айтайын деген Python тілінде массивтің үстінен құрылған деректер құрылымы пайдаланады. Сол себепті мен классикалық массив деп C, C++, Java тіліндегі массивті айтамын. Ал Python тіліндегілер әрине, массив деген терминді мен жиі қолданамын, бірақ ол шындығында ол классикалық массив емес. Ол массивтің үстіне құрылған бөлек деректер құрылымы. Python тілінде осы массивке ұқсайтын негізінен 3-4 деректер құрылымы қолданылады. Біз бүгінгі сабағымызда сол array, list, tuple мәліметтер типімен жұмыс жасайтын боламыз. STR типі бізде символдар массиві деп аталады, бірақ оны біз кейінгі тақырыпқа қалдырамыз. Бұл үштіктің ішіндегі array бізде классикалық массивке жақынырағы. Неге классикалық массивке жақынырақ дейміз? Себебі бұл array типінде тек қана бір типтегі мәліметтердің жинағы орналасады. Сол жағынан айтқанда жақынырақ. Бірақ C++, Java тілдерінде бізде динамикалық массив деген түсінік бар. Яғни vector, ArrayList секілді деректер құрылымы бар. Python-дағы бұл array соған жақынырақ. Яғни бұл да классикалық массивтің үстінен құрылған динамикалық массив деп айтуға болады. Ал list tuple бұл өте жоғары деңгейде құрылған массив типтес деректер құрылымы. Әрине, ол компьютер жадысын және жылдамдық жағынан классикалық массивтен ұтылады, бірақ қолдану тиімділігі жағынан, ыңғайлылығы жағынан, жеңілдігі жағынан бұл классикалық массивтен артықшылықтар бар. Компьютер жадысын пайдалану жағынан, яғни пайдалану тиімділігі жағынан және жылдамдығы жағынан классикалық массивтен ұтылатын болғандықтан дата сайенс сферасында, математика саласында Python-да арнайы пакет құрастырылған, NumPy деп аталады. Яғни оның ішкі механизмі осы C тілінде жасалынған. Енді ол Python программалау тілінің стандартты кітапханасына кірмейді, ол сыртқы библиотека. Сондықтан біз оны қарастырмайтын боламыз. Біздің қарастыратымыз бұл list, tuple және array. Негізінен біз listпен жұмыс жасаймыз. Жалпы list, array, tuple-ның жалпы механизмі бірдей. Тек аздап айырмашылықтар бар. Мысалы, array мен list-тің айырмашылығы array тек қана бір типті мәліметтер типімен жұмыс жасай алады. А list бірнеше типті мәліметтер типімен жұмыс жасай алады. А list пен tuple-ның айырмашылығы list өзгеретін типке жатады, tuple өзгермейтін типке жатады. Өзгеретін және өзгермейтін тип дегеніміз, яғни біз list объектісін құрғаннан кейін оның ішіндегі мәліметтерді өзгерте аламыз. Яғни қоса аламыз, жоя аламыз, жаңарта аламыз. Ал tuple элементтеріне, яғни кортежде біз құрылған объект ол өзгермейтін болады. Енді бұл жерде бір нюанс бар. Егер tuple-ның ішіндегі объектінің өзі өзгеретін болса, оны өзгерте беруге болады.
Жалпы таплдың өзі өзгермейді. Енді оны нақтырақ терінірек түсіндіру үшін біз Python тілінде компьютер жадысының моделімен танысу керек болады. Оны біз келесі курсымызда қарастыратын боламыз. Сондықтан әзірге просто list, tuple екеуі бір-біріне өте ұқсас деректер типі екенін біліп алыңыздар. Және көп жағдайда бір-бірін алмастыра алады. Енді біздің массив тақырыбында болғандықтан біз негізінен листті қолданатын боламыз. Бір ерекшеліктер бар болып жатса оны ескертемін. Сонымен бізде массив деген бұл бірнеше мәліметтер немесе деректер жинағынан тұратын және бір ғана атау берілген деректер құрылымы саналады екен. Енді қараңыздар, бізде list элементімен танысатын болайық. Яғни тізім бізде list элемент деп аталады. Яғни тізім типіндегі айнымалы деп айтсақ болады. Енді мен арнайы ескертіп кетейін. Біз сабағымызда массив және тізім ұғымдарын бірдей ұғым ретінде қарастыратын боламыз. Мен көп жағдайда массив деп айта беремін. Бірақ жаңа ескертіп өттім, массив классикалық массив Python тілінде жоқ. Оның орнында осы классикалық массивтің үстіне құрылған тізім, кортеж және array деген типтер жасалынған. Тағы да басқа түрлер бар. STR бар, byte array by, bytes деген бар. Тағы басқа қосымша типтер бар. Енді бізге сабағымызда қарастыратын негізгі тип осы list, tuple және array. Сондықтан мен көп жағдайда массив деп түсіндіру мүмкін, бірақ Python-дағы массив деп жатқан мен тізім деп қарастырамын. Сондықтан бұл жерде тізім тен массив деп бір ұғым ретінде қарастыратын боламын. Осыны ескеріңіздер. Жарайды, бірінші мысалдан көрейік. Мен алдымен мына жердегі Python-ды қосып алайын, my environment-ті. Қараңыздар, бізде тізім элементін құру қалай жүзеге асырылады? Екі жолмен жасауға болады. Біріншісі бұл символдық белгі арқылы. Естеріңізде болса, біз символдық белгі деген мынандай болатын, не? Мысалы, біз жолдық объектіні құру үшін тырнақша немесе апострофты қолданатынбыз. Бүтін санды құру үшін, мысалы, бүтін санды құру үшін біз бүтін санды жазатынбыз. Яғни мәннің сыртқы бейнесіне қарап, бізде сол объектіні құрып беретін. Енді тура осындай жағдай list, яғни тізім объектісінде құруға мүмкіндік береді. Бұл мынандай тік төрт бұрышты жақша арқылы қолдануға болады. Яғни квадратты жақша арқылы жасауға болады. Мысалы, қазір опайлар дегенді құрып көрейік. Бізде міне опайлар деген айнымалы құрылды. Ол айнымалының ішінде бізде list объектісі құрылды. List объектісі қазір біз массивтің аналог ретінде қарастыратын боламыз. Арнайы бір типін тексеріп көретін болсақ, бізде міне list деген тип екенін көрсетіп тұр. Немесе бұл объектіні құрудың екінші жолы бар. Мысалы, былай құруға болады. Давайте мен UDisline таспасы үшін. List деген конструктор функцияның көмегімен құруға болады. Егер жай U деп жаза салсақ, онда бізде не болады? Типін тексеріп көрейік, U-дің не екенін, List екенін көрсетіп тұр. Бірақ бұл тізім объектісінің ішінде ешқандай мән жоқ. Яғни ол бос. Егер біз белгілі бір мәнмен құрғымыз келсе, U-ді мен қайтадан пайдаланамын, онда біз мына жерге бір мән беруіміз керек. Аргумент ретінде бір мән беру керек. Бұл мән бізде көп жағдайда итерацияланатын бір объект болу керек. Итерацияланатын деген сөз циклде қайталануға мүмкіндік беретін. Мысалы, қазір сәлем деп жазып көрсек, U деген бізде массив құрылды. Яғни U-дің мәні бізде мынандай символдардың массивінен құрылды. Яғни символдардың тізімі пайда болды. Немесе бір сан құратын болсақ, мен қайтадан U-ді пайдаланамын. Мен қазір просто 12 деп жазсам, программа ошибка шығарады. Себебі бұл ошибка int object is not iterable. Яғни бізде 12 деген integer объект итерацияланатын объект емес. Итерацияланатын деген объектті мен төменгі жағында тағы тоқталамын. Бұл итерация деген түсінік, яғни протокол, қайталанатын деген сөз мағынан береді. Яғни кез келген объект итератор болу үшін оның белгілі бір методтары болу керек. Егер мен қазір 12-ні былай жазсам, онда программа ошибка шығармайды. U бізде қазір 1-2-ден тұрады. Немесе мен қазір мынаны жақша қалып беретін болсам, бұл өзі кортеж деген мағынан береді. Онда объект құрылды, 12 деген саннан тұратын массив құрылды. Енді қараңыздар, біз қазір лист, яғни тізім объектісін құрдық. Яғни тізім объектісі бізде массивтің рөлін атқарады. Яғни массивтің орнына қолданады. Қараңыздар, мынау бізде квадраттық жақша, бұл тізім объектісін құратын белгі. Оның ішіне біз белгілі бір мәндерді жазамыз. Яғни мәндердің жиынтығын жазамыз. Және бұл құрылған объектіні, яғни list объектісінің біз опайлар айнымалысына меншіктейміз.
Енді қараңыздар, кортеж дегенді қарастырып көрейік. Кортеж деген бізде тура листке ұқсайды. Яғни бұл жерде мынандай жақша белгісі арқылы бұның тапл екенін анықтап тұр интерпретатор. Және листтің айырмашылығы бұл өзгерілмейтін объектке жатады. Ерек сабақ өту барысында бұны толығырақ түсінетін боласыздар. Енді бізде қараңыздар, array деген бар. Бұл array біздің классикалық массивке ең жақын түрі. Бұл кірістілген типке жатпайды. Бұл кітапхананың ішінде бар, стандартты кітапхананың ішінде бар. Сол үшін импорттаймыз. Және бұл модульдің ішінде array деген функция бар. Сол функцияның көмегімен біз массивті құрамыз. Немесе array объектісін құрамыз. Мына жердегі индикатор бізде құрылып жатқан массивтің мәндері қандай тип екенін анықтайды. I бұл жерде integer деген сөздің қысқартылғаны. Мысалы f бұл float-ты білдіреді. L мысалы long. Бұл жерде array массивы C тілінде жасалынған, сондықтан бұл объектілердің бұл мәндерін типтері C тіліндегі мәндермен сәйкес келеді. Жалпы бұның тізімін мен теориялық сабақта көрсеттім. Мен сол жерден қарап аласыздар. Енді екінші, біз бұл жерге тізімді береміз. Қарап тұрсыздар, мына жерде тізімді біз тағы да қолданып тұрмыз. Енді array мен тізімнің негізгі ерекшелігі, array бізде тек қана бір типті мәндерден тұру керек. Мысалы, i деп құрдық па? Демек, ол integer. Барлық жерде ол тек бүтін сан болу керек. Ал list пен tuple-да, яғни тізім мен кортежде ол міндетті емес. Біз әртүрлі мәндерді құра беруге болады. Мысалы қараңыздар, біз opailar дегенді құрдық, иә? Opailarды құрдық. Енді бұл opailarды мысалы мен былай өзгерте беруіме болады. Opailar немесе басынан құрайық. Мысалы 12, 45, 65, 67, 44 және сонымен қатар бөлшек, нақты стандартты құра беруге болады. Жолдық объектіні қосуға болады. Листтің ішіне басқа листіні құруға болады. Яғни бұл лист объектісінің ерекшелігі. Кортежде сондай. Бізде кортежге мысалы әртүрлі типтер мәндерді құра беруге болады. Мысалы мен B деп құра берейін. Нақты стандарт құрайын. Және жолдық мәндерді құрайын. Кортеждің ішіне басқа кортежді құрайын. Кортеждің ішіне листті құруға болады. Ал массивте олай мүмкін емес. Массивте тек қана сол бір типті объект қана болу керек. Бізде мысалы салмақтар тек қана бір типтен тұрады. Енді мен қазір әртүрлі типті құрып көрейін. Жарайды, мен S деп белгілеп көрейін. Integer бола қойсын. Және мен мына жерде бүтін сандарды құрып келейін да нақты сандарды қосайын. Программа бізде ашып шығарады. Float object cannot be interpreted as integer. Яғни бізде тек қана бүтін сандар тұру керек. Индикатор не істеп тұр? Тек бүтін сандардан құралған массив екенін анықтап тұр. Ал массивтің өзі бізде тізім түрінде немесе кортеж түрінде беруге болады. Array бұл массив объектісін құратын функция конструктор. Ал бұл құрылған объектіні біз салмақтар деген айнымалыға сақтаймыз. Енді массивтің негізгі ерекшелігі. Яғни массив бізге бір айнымалының көмегімен, яғни бір атаудың көмегімен бірнеше мәндердің жиынтығымен жұмыс жасауға мүмкіндік береді. Ол қалай жүзеге асады? Негізінен ол индекс арқылы жүзеге асады. Және массивтің ерекшелігі де және сонымен қатар артықшылығы да осы индексте. Массивтің индексі ол массив элементінің орнын көрсетеді. Мысалы, opailar дегенді біз құрдық. Opailar. И бізде 5 деген сөз бұл 6-шы орындағы элемент деген сөз. Неге 6-шы орын? Себебі индекс бізде 0-ден басталады. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 34-те 5. Яғни 6-шы орын, бірақ индексі 5-ке тең. Себебі 0-ден басталатын болғандықтан. Яғни массивтің негізгі ерекшелігі оның индексінде. Яғни әрбір мәндермен жұмыс жасауға тура келеді бізге. Сонда біз индексті пайдаланамыз. Яғни айнымалының аты, яғни массивтің аты және оның орны. Сол кезде белгілі бір мәнге біз достық аламыз. Белгілі бір мәнмен жұмыс жасауға мүмкіндігіміз болады. Яғни тізімнің немесе массивтің элементіне қол жеткізу үшін біз мынандай синтаксис қолдану керекпіз.
Yani массивтің аты немесе тізім айнымалысының аты және квадрат жақшаның ішіне біз индексін көрсету керек. Яғни индекс деген сөз ол орны. Енді массивтегі элементтің орны мен массивтің индексі сәйкес келе бермейді. Себебі индекс 0-ден басталады, ал массивтің орнын біз обычно 1-ден бастап санаймыз. Сондықтан осы шығынды шатасып қалмаңыздар. Бұл массив деген қалай түсінуге болады? Яғни массив деген айнымалының ішіндегі айнымал деп қарастыруға болады. Яғни қараңыздар, біз ұпайлар деген тізім объектісін құрып жатырмыз. Яғни былайша айтқан кезде массив құрып жатырмыз. Бұл бірнеше мәндердің жиынтығынан құралған. Ал негізінде бұл әр мән массивтің ішінде сақталады. Яғни бұл техникалық жағынан көбірек тоқталмайын, себебі питонда бұл басқаша жүзеге асқан. Әзірге осылай қарастыра берейік. Әрбір мән массивтің ішінде сақталады деп қарастыра берейік. Әрбір мәннің өзінің орны бар. Оны біз индекс арқылы анықтаймыз. Ал ұпайлар бізде осы құрылған объектіге жалпы сілтеме, яғни жалпы осы объектінің өзін сақтап тұрады. Сонда біз ұпайлар жақшаның ішінде индексін көрсететін болсақ, біз енді осы ұпайлардың ішінде сақталған мәндерге қол жеткізе аламыз. Яғни тағы бір суретті көрсетейін, қараңыздар. Мынау бізде мәндер, массив элементінің мәні. Мысалы А дегендер бұл массивтің атауы. Біздің жағдайымызда бұл ұпайлар болып тұр. Және массив элементінің индексі болады. Енді бұл индекс не үшін қажет бізде? Тағы қайталап өтем, массив бізде мәндердің жиынтығы. Яғни белгілі бір атау берілген мәндердің жиынтығы. Әрбір мәнмен жұмыс жасау үшін біз оны индексімен жұмыс жасаймыз. Енді көп жағдайда бізде индекс арқылы қол жеткізуге мүмкіндік алады. Яғни мысалы біз қазақтар А деген массив құрдық, типін көрейік, array. Және оның әрбір мәні float типтес, яғни нақты сандардан құралған. Енді біз әрбір мәнге оның индексін көрсету арқылы қол жеткізе аламыз. 0-ші индекс, 1-ші индекс, 4-ші индекс. 4-ші индекс бізде 22-25 екен. 32 дейді. 0, 1, 2, 3, 4, 32 екен. Және 6-шы элемент бізде ашып шығады. Неге? Себебі бұл массивтің индексін шегінен шығып кетті. Яғни 6-шы элемент жоқ. Бізде бар жоғы 5 элемент. 0-шы, 1-шы, 2-шы, 3-шы, 4, 5. 6-шы индекс жоқ. Егер біз индекстен тыс мәнді көрсететін болсақ, яғни массивтің ұзындығынан тыс элементтің орнын көрсететін болсақ, бізде қате шығады. Қатенің түрі index out of range. Яғни бізде шеттен шығып кеткенімізді ескертеді. Енді қараңыздар, len деген керемет функция бар. Бұл функцияның міндеті массивтің ұзындығын анықтайды. Мысалы, біз қараңыздар, A деген массив құрдық. A бізде мынандай мәнге тең. Элемент саны бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бұны элемент саны деп көп айтпайды, массивтің ұзындығы деп айтады. Len функциясы сол массивтің қанша элементтен тұратындығын бізге қайтарып береді. Енді тізімнің массивтің ерекшелігі жаңа айтып өттім. Әртүрлі типті элементтерді қолдана алады. Біз көп жағдайда осы тізім объектісін, яғни лист объектісін қолданатын боламыз. Мысалы, B0 бізде қаншаға тен? 23-ке тен. B1 бізде қаншаға тен? 5-6-ға. Ал B2 бізде 10 деген жолдық объектіге тен. B6 бізде 45-тен 0. Ал егер біз шектен шығып кететін болсақ, бізде 8-ші элемент жоқ, бізде 7-мен аяқталады индекс. Бізде тағы да шектен шығып кетті деген қате шығарады. Ұзындығы 8. Жаңа айтып өттім, бізде индекс 0-ден басталатын болғандықтан массивтің ұзындығынан бір санға кем жүреді. Яғни индекс 7-мен аяқталады. Бірақ 8 элементтен тұрады. Массивтің ұзындығы 8. Енді кортежді қарастырып көрейік. Кортеж де бұл массивке ұқсас мәліметтер типінің бірі. Бірақ листтен ерекшелігі бұл объектілер өзгермейді. Яғни өзгермейді деген сөз, бұл объектке ішіндегі мәндерді жоя алмаймыз. Ішіндегі мәндерді алып тастай алмаймыз. Тағы басқа сондай бір шектеулер бар. Бұл кортеждердің өзінің қолданатын жерлері бар. Жиі қолданады бұл да. Бұны оқу барысында арқылап жұмыс жасау арқылы таныса беретін боламыз.
Әзірге с деген айнымалын құрып көрейік. С-ның типі бізде тапл екен. Тапл бізде кортеж. Бұл жерде индекс арқылы қол жеткізуге болады. Нөлінші элемент, индексі бірінші элемент, индексі екінші элемент. Және бұл да бізде шектен шығып кетсек, қате шығады. Және лен бұл да кортеж қанша элементтен тұратын анықтайды. Сонда көріп тұрсыздар, C, C++, Java секілді тілдерде қолданатын массив түсінігінде Python тілі негізінен басқа массивке ұқсас коллекциялар қолданады екен. Бұлардың барлығын біз тізімдер деп атайды. Sequences. Біз қазір үшеуін қарастырып көрдік. Array, list және tuple. Енді Python тілінде бір тағы бір ерекшелік бар. Ол ерекшелік біз индекске теріс стандарт көрсете аламыз. Яғни біз 0-ден бастап көрсеттік қой. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Және біз теріс санды да қоя аламыз. Минус 1, минус 2, минус 3, минус 4 деп. Назар аударыңыздар, минус 1-ден басталады. Минус 1 бұл соңғы индексті көрсетеді. Қараңыздар. Мысалы бізде опайлар деген тізім бар. Опайлар минус 1 деп жазатын болсақ, соңғы элемент алып шығады. Мынау бізде соңғы элемент болып тұр. Мысалы опайлар минус 3 дейтін болсақ, минус 1, минус 2, минус 3, 34-те 5 шықты. Яғни бұл башқан кезде мынандай өрнекке тең болады. Қараңыздар. Массивтің ұзындығы азайту минус индекс. Минус 3 мысал. Нәтижесінде бізде 10 сан пайда болады. Бізде лен қанша еді? Лен бізде 8 том. Ал енді лен минус 3 қанша болады? Минус 3. 5 болады. Демек 5-ші элемент. То есть 6-ші элемент. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 34-те 5. Яғни Python өзінің ішкі механизмін осылай жүзеге асырып жатыр. Енді бос массив құру керек болса, яғни ішінде ешқандай элементі жоқ массив құру керек болса, онда жай бос квадрат скобын көрсете салуға болады, немесе list деген функцияны қолдануға болады. Міне M1 деген құрдық, типі бұның list, бірақ оның ұзындығы 0-ге тең. Тура сондай кортежді солай құруға болады. Не жақшан белгісімен, не tuple деген функцияның көмегімен. Және бұның да ұзындығы 0-ге тең. Немесе array массивінде осылай құруға болады. Типі array және ұзындығы 0-ге тең. Кейбір жағдайда осындай бос массивті құруымызға тура келеді. Енді келесі бір үлкен амалдардың бірі, тізбек элементтеріне қолданатын негізгі амалдардың бірі, бұл қиып алу. Slicing. Яғни жалпы синтаксис мынандай. Тізбек объектісінің аты, яғни айнымалының аты, begin, яғни бастапқы қиып алуды бастайтын индекстің орны, қай жерге дейін қию керек екенін көрсететін индекстің орны және қандай қадаммен қиып алу керек екенін көрсететін көрсеткіш. Мысалы бізде А мынандай массив болсын. Егер біз 0, 3, 1 деп көрсететін болсақ, демек 0-ден бастап 3-ке дейін деген мағынаны береді. 0-ден бастайды, бірақ 3-ке дейін, 3-тің өзі қосылмайды. Естеріңізді сақтаңыздар. Яғни соңғы көрсетілген индекс өзі қосылмайды. 0, 1, 1, 2, 3-ке дейін. Және қадам 1-ден басталып отыр. Яғни бір қадам сайын, яғни әрбір элементті ал деп тұр. Орындасақ, міне нәтиже шығып тұр. Мысалы 2, 4, 1 деп көрейік. Ол деген сөз екінші элементтен бастап 0, 1, 2. Мынау екінші элемент. Екінші элементтен бастап 4-ке дейін 2, 3, 4-тің өзі қосылмайды. Сонда 10-да 5 және 22-де 25 деген массив элементін қиып алады екенбіз. Және ол қиып алған элементтің өзі де массив. Немесе былай жазып көрейік қараңыздар. 0-ден бастап len a. Ол деген сөз қанша? Бізде len қанша еді? 6 элемент екен. Яғни 0-ден 6 деп жазғанмен бірдей. Және 2 деп көрсеттік. Ол деген сөз бізде 2 қадамнан болады деген сөз. Яғни 0, 1-ді тастап кетеміз. 2, 3-ді тастап кетеміз. 4. Сол нәтижесінде бізде мынандай массивтің ішіндегі массивті қиып алдық. Енді қараңыздар, біз соңғы параметрді көрсетпесек те болады. Егер ол көрсетпейтін болса, онда қадам саны 1 деп қабылдайды. Яғни қалыпты жағдайда ол 1-ге тең. Сондықтан мына жердегі 1-ді көрсетпей қойсақ та болады. Егер біз бірінші параметрді көрсетпейтін болсақ, онда бұл жерде 0 бар деп санайды. А егер біз соңғы параметрді көрсетпейтін болсақ, онда ол жерде массивтің ұзындығы бар деп саналады. Енді қараңыздар, мысалы біз
A деген массив бар екен. Енді осыдан 2'de 5 деген орынды қиып алайық. Яғни массивтің ішінен қайтадан массив құрамыз. Және ол құрылған объектіні біз A1 деген айнымалыға сақтап қояйық. Енді біз A-ны шығарсақ, оригинал массив өзгерген жоқ. Ал A1 неге тең болады? Мынау амалдың нәтижесіне тең болады. Бастапқы массивтің, яғни бастапқы тізімнің өзі өзгерген жоқ. Тура осы амалдарды біз tuple, list, strga-да қолдануға болады. Яғни ешқандай өзгешілік жоқ. Яғни бұл тізбектелген элементтерге қатысты жалпы ортақ амалдар. Яғни slicing операциясы. Картежге де қолдануға болады. Тура солай жұмыс жасайды. Енді тағы бір ерекшелігі терс таңбалы индексті қолдануға болады. Яғни біз еске салып өтейін, терс таңбалы индекс бізде соңынан бастап санайды. -1, -2, -3, -4. Мысалы 0, -1 десек, демек 0-ден бастап соңына дейін деген мағынаны береді. Яғни біз қарапайым тілге айналдырсақ, мынандай мағына беріп тұр. Яғни Python өзінің ішкі механизмінде осылай жұмыс жасап тұр. Мысалы -5-тен -2 деген сөз. Яғни -2-ден -5-ке дейін. Қараңыздар, бұны шығарып көрейік алдымен. Қандай? -5-тен -2-ке дейін қиып алу керек. -1, -2 міне. -3, -4, -5. Және бізде мына жерде ұмытпаңыздар, не бар? 1 бар. +1 деген сөз. Немесе біз былай шығаруға болады. Біздің массив элементін дестеді терс қарап шығарады. Енді келесі амал бізде конкатенация және қайталау амалдары. Бұл да барлық тізбек элементтеріне қолдануға болады. Массивке де, тізімге де, кортежге де қолдануға болады. Мысалы M1, M2 деген екі массив тізімі объектісін құрып алайық. Біз екеуін не істей аламыз? Біріктіре аламыз. Міне. Бірінші объект, екінші объект, екеуін біріктірдік. Бірақ M1 мен M2 өзгерген жоқ. Бұл амалдың нәтижесінде, яғни бұл өрнектің орындалу нәтижесінде бізде жаңадан объект пайда болды. Біз соны M деген айнымалға меншіктедік. Немесе массивке келетін болсақ, бұл да тура солай жұмыс жасайды. Кортежге де тура солай жұмыс жасайды. Енді қайталау амалы, яғни жұлдызшаның көмегімен беріледі. Массив элементтерін тура қайталап шығады. Және бұл да оригиналға әсер етпейді, яғни M1-ге ешқандай өзгеріс алып келмейді. Бұл амалдың нәтижесінде бізде жаңадан объект пайда болады. Ол пайда болған объектіні біз M-ге сақтаймыз. Бұны тізімге де, массивке де, кортежге де қолдануға болады. Жолдық объектіге де қолдануға болады. Енді қараңыздар, бізде массивті құруда қолданатын белгілі бір амалдар бар. Қараңыздар. Мысалы, біз list деген объект құрайық, және онда бір ғана элемент бар, 0. Көбейту 10 десек, бізде 0-ден, яғни 0 деген мәннен тұратын ұзындығы 10-ға тең тізім құрылады. Яғни біз массивті осылай құруға болады Python тілінде. Я мысалы массивтің өзіне келетін болсақ, тура сондай амал. Кортежге де тура солай қолдануға болады. Яғни біздің бірінші сабағымыздың бірінші бөлігінде бізде массив түсінігімен таныстық. Python тілінде бұл array, list, tuple деген объектілер арқылы жүзеге асырылады. Бірақ шатаспаңыздар, басқа да қосымша бұл массивке ұқсас объектілер типтері бар. STR деген бар, bytes деген бар, byte array дегендер бар. Біз әзірге осы 3 түрмен ғана жұмыс жасайтын боламыз. Негізінен листпен жұмыс жасаймыз.